Сәлем баршаңызға. Өте керемет, жұмсақ, керемет сәтті шығатын пончикті бірге дайындайық. Алдымен ыдысымызға сүт, шекер, ашытқымызды салып, жақсылап араластырамыз. Кейін үстінен тұзымызды қосып, оны да араластырамыз. Жұмыртқа мен ерітілген сливочный майымызды қосып, оны да араластырамыз. Кейін үстінен ұнымызды бөліп сала отырып, жұмсақ қамыр илеп, ашытуға жылы жерге көтерілгенше қоямыз. Көтеріліп ашыған қамырымызды алып, жақсылап дөңгелек етіп жайып, қалыңдау етіп жайып, арнайы дөңгелек формамызбен кесіп аламыз. Кесіп алған қамырымызды пергаментке орналастырып, ортасын бупайдың насадкасымен жақсылап кесіп алып, жылы жерге жарты сағатқа бетін жауып көтерілуге жібереміз. Көтеріліп жақсылап бабына келген пончикті сұйық майға табада қызып тұрған орташа отта екі бетін аударып, әдемі етіп пісіреміз. Және де пончиктерімізді ерітілген шоколадқа суыған соң малып, ыдысымызға қойып, өзіңіздің қалауларыңыз бойынша әдемі етіп сәндесеңіздер болады. Және де оны дастарханыңызға ұсына бересіз. Өте сәтті, керемет болып шығады. Бір жасағаннан-ақ міндетті түрде жасап көріңіздер. Және де лайк басып, комментарий жазып, еңбекті бағалаңыздар.